Ел аумағында немесе шет мемлекетте лаңкестік әрекет жасаған қазақстандық азаматтықтан айырылуы мүмкін. Бүгін конституциялық өзгерістерге қатысты ұсынылған заң жобасы үкімет отырысында толық қолдау тапты. Әділет министрі Марат Бекетаевтың айтуынша, президент жарлығына сай 7 кодекс пен 46 заңға түзету енгізу қажет. Мәселен, террористік сипатта аса ауыр қылмыс жасаған адамды бас бостандығымен қоса азаматтығынан айыру көзделіп отыр. Аталған жаза сот шешіміне сәйкес тағайындалады. Қылмыстық кодекстің 21 бабында азаматтықтан айыру түріндегі қосымша қылмыстық жаза көзделеді. Осылайша қылмыстық кодекстің 10 бабында көзделген 14 аса ауыр террористік қылмыстар құрамдары бойынша азаматтықтан айыру түріндегі қосымша жаза ретінде ұсынылып отыр. Мысалы, терроризм актісі үшін террористік топ құру, оған басшылық ету және оның әрекетіне қатысқаны үшін.